Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Кішкентай қыздарға арналған көйлек тігу жолы. Қалдықтарды іске асырамыз. Банканы әрлеу әдісі. Отбасындағы әйел мен ердің міндеттері. Айдарымыздың тұрақты қонағы Нұрлытай апа, отбасындағы әйел мен ердің міндеттерін дінімізбен байланыстыра әңгімелейді. Әйел өз орнын, ер адам өз міндеттерін білсе, шаңырақ шайқалмас еді дейді Нұрлытай Үркімбай. Отан отбасынан басталады. Біздің тұтас еліміз, бақытты тәуелсіздігіміз мығым болу үшін әрқайсымыздың отбасымыз да ырыс-береке тұнған бір келісім болу керек. Сонда ғана біздің отанымыз мығым, керегесі кең, терезесі тең, босағасы берік болмақ. Еркектер, әйелдерді билеуші, өйткені Алла бірінен бірін артық қылды. Отбасының бүкіл амандық есендігін өзі бақылай отырып, өзі көмектесе отырып, осы отбасындағы әрбір отбасының мүшесінің бақытын, дұрыс жолда жүруін, тәрбиесін, тағы да басқа дүниелерін сол отағасына тапсырған, үй иесіне. Осы орайда ер адамның отбасындағы рөлі өте жоғары. Бұны тағы бір өзінің хадисінде пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Әрбіріңіз бақташы деп айтады. Мәселен, әркім өзіне тапсырылған міндетті дұрыс атқарса, демек жақсы бақташы болғаны. Сол сияқты ер азамат осы отбасындағы әрбір өзінің әйелінен бастап, әрбір баласының иманға келуі, олардың дұрыс еңбек етуі, лайықты білім алуы және бір-бірімен өте адамгершілік қасиетте болуын қадағалап отыру керек. Әрі сендердің тыныштық, тыным тауып орнығуларың үшін өздеріңнен жұбайлар жаратуы және араларыңда сүйіспеншілік пен мейірім жанашырлық пайда етуі де оның белгілерінен. Ақиқатында мұнда ойланып, ақылға салатын адамдар үшін дәлел ғибраттар бар. Әйел ананың қандай болмағы жөнінде біздің шариғатымызда өте кең айтылған, және сол шариғаттан оқып-тоқып өскен небір әжелерімізді өзіміз көзіміз көрді, сол кісілердің де тәлімін көрдік. Демек, осындай имандылық жолыменен өз тіршілігін істеген кезде, кез келген отбасында бір иман тонған, береке кірген шаңырақ болады екен.
әйел баласына пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадисінде келгеніндей, әйел адам жәннатқа бару үшін жалпы мұсылман адамға жүктелген бес парызды орындаумен қатар күйеуінің ризашылығын алу керек екен. Күйеуінің ризалығына бөленген әйел ғана жәннатқа кіреді деген сөз, бұл жәннатқа жарысып жүрген әйел үшін бітті, жеткілікті қағида деп ойлаймын. Осыдан күш алған, осы қағиданы басшылыққа алған әйел отбасында кездесетін кез келген қиындықтан қорықпайды. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Егер біреуге сәжде жасауға рұқсат берілсе, әйелге еріне сәжде жасауға бұйырар едім деген сахи хадистердің бірінде. Сонымен бірге, әйел міндеттеріне бала тәрбиесі де жатады. Бала тәрбиесінің негізгі қағидалары туралы алдағы бағдарламаларда кеңінен қозғайтын боламыз. Құрметті көрермен, естеріңізде болса, бағдарламамыздың өткен санында кішкентай қыздарға арналған көйлектің өлшем алу және пішу жолдарын көрсеткен едік. Ал бүгін ханшайымдар көйлегін тігу әдісін назарларыңызға ұсынамыз. Мойындағы сысықтан бастаймыз. Артқы бойындағы мойнын тігіп аламыз бірінші. Мойын 1 сантиметр тігіспен тігеміз. Тігістің аяқ жағында тігісімізді бекітеміз. Артқы бойы екі детальдан тұрады. Ортасынан бөлдік. Арт жағында мойнынан кіру үшін. Енді осындай айналмалы тігістер жасалған кезде қайшымен кішкене кесіп аламыз шетін. Өйткені тігіс тегістірек жату үшін. Айландырып аламыз. Мынау біздің мойнымыз. Артқы бойының бір жақ шеті мойны. Енді алдыңғы бойын дайындаймыз. Алдыңғы бойы тегіс болады, сондықтан тағы да мойнын тігіп аламыз бірінші. Тігіп шығамыз. Алдыңғы бойында да ақырындап кесіктер жасаймыз кішкене-кішкене. Енді иық сызықтарын қосамыз. Артқы бойына бір иығын оң жақ иығын сызамыз, қосамыз. Қосып, 1 сантиметр тігіспен артқы бойын және алдыңғы бойын тігіп шығамыз. Қосып алдық. Енді екінші жақ иығын қосамыз. Қосып алдық, ақырындап аударамыз. Сонда бізде мынандай болып шығады. Енді мойындағы тігісін қосып, иығындағы тігісін қосқаннан кейін жанындағы тігістерін қосамыз. Астарына, сыртқы оң жақ бетін оң жақ бетіне қосамыз. Астары мен сырты бөлік-бөлік қосылғаннан кейін ішкі беті таза шығады, тігіссіз. Үстіңгі бойы дайын, жеңімізді дайындаймыз. Жеңімізді дайындау үшін оң жақ бетін бір-біріне қаратып отырып, 1 сантиметрлік тігіс алып, жандарын бекітіп шығамыз. Дәл солай екінші жаңын тігіп шығамыз. Екінші жеңін. Тігіп болғаннан кейін жеңімізді аударамыз. Оң жақ бетке қаратып отырып, көлікке отырғызамыз. Көлікке отырғызғанда бізде алдында белгілеп алған кескіндеріміз бар. Ол кескен жеріміз алдыңғы бойына қарайды. Значит, көліктің алдыңғы бетіне қарайды. Астыңғы жеңнің астыңғы тігісін көліктің жан тігісіне келтіреміз. Келтіреміз де инемен қадап дайындап қоямыз. Сосын үстіндегі біздің кесігіміз бар, ол жеңнің үстін белгілегеніміз. Оны иықтағы тігіске белгілейміз. Иықтағы тігіске алып келіп, инемен қадап дайындап қоямыз. Дайындап қойған соң бізді жеңді
көлікке тегісінен отырғызуға ыңғайлы болады. Жеңіміз кішкене кеңдеу, сол үшін аздап иық жағынан бүрмелер түсіреміз көліктің сәнін келтіру үшін. Жеңді айландыра астыңғы тігістен бастап жоғарғата отырғызамыз. Бір жақ жеңіміз отырды. Енді екінші жақ жеңімізді отырғызамыз. Дәл солай жеңіміз дайын болды. Енді жеңнің ұзындығын қайтарып бүрме тігіспен тіге салуымызға болады. Бір қайтарып 0,5 сантиметрге айландырып тігуімізге болады. Жеңіміз дайын. Енді арқасындағы тігісін жауып аламыз. Дайындап қоямыз. 1 сантиметрге қайтарып, артық тігісті жауып алуға болады. Бұл жерге кішкентай түйме, не резинка салуға болады. Арқасындағы тігісін жаптық енді. Тұтастай үстіңгі бойымыз дайын болды. Етегін дайындау үшін жанындағы екі тігісін қосып аламыз. Толықтай. Екі бойдан құралғаннан кейін екі жағындағы екі тігісінде тұтасымен тігіп аламыз. Осы тігістен кейін етегімізді астыңғы тігісін тігіп алуымызға болады. Жауып. Жеңі секілді 0,5 сантиметрге қайтарып отырып, жабық тігіспен тігіп шығамыз. Астыңғы етегіміздің астыңғы тігісін толығымен жауып шықтық. Енді ақырындап шығарып алсақ болады. Шығарып аламыз да белін дайындаймыз. Белін дайындау үшін машинканың ең үлкен шагына қойып, ақырындап екі тігіс жүргізіп шығамыз айландырған күйде. Бұл бізге көлікті сборка жасау үшін етегімізге керек. Бір қатарынан 2-ші қатарынан 0,5 сантиметрге артық алып, тағы бір тігіс жүргіземіз. Екі тігіс тіктік. Енді осы екі тігісімізді ақырындап қолмен үстіндегі үстінің кеңдігіне дейінге жинап шығамыз. Енді осындай драпировканы жиналғанда етегімізге қайтадан отырғызып шығамыз. Көліктің етегіне отырғызып шығамыз. Үсті мен астын жалғау үшін бізде екі қабат қой. Сол үшін көліктің үстіңгі етегін, сыртқы етегін үстіңгі жағына жалғаймыз. Ал ішіндегі сетканы торды ішіне жалғаймыз. Екі жанындағы тігісін тағы да екі үстіңгі жағында бойындағы тігісіне келтіреміз. Тігісіміз қашып кетпес үшін оны инемен қадап қоямыз. Көйлегіміз етегімен үсті қосылды. Ішіндегі сеткасын қосайық. Сеткасын бірден ішіндегі тігісіне қосып шықсақ болады. Ақырындап отырып, шетінен жинап қоса береміз.
Құрметті көрермен, көйлегіміз осымен дайын болды. Келесі аптада сәнді көйлектің бантегін жасауды үйретеміз. Бізбен бірге болыңыздар. Thank you.